Астанада Азиядағы өзара сенім шаралары кеңесі ұлттық мәдени орталықтарының азаматтық форумы басталды. Жиында ашқан мемлекет хатшы Гүлшара Әбдіқалықова елордамыздың Азия елдер арасындағы ынтымақтастықты нығайтудағы рөлін ерекше атап өтті. Сондай-ақ Астана үнемі халықаралық қауіпсіздік мәселелерін шешуге бағытталған бастамалардың бастауында тұрады. Ал Азиядағы өзара сенім шаралары кеңесі осы аймақтағы мемлекеттердің қарым-қатынасын жақсартып, тұрақтылықтың сақталуына басымдық береді. Бұл жолғы жиында да 12 елдің өкілдері саяси, әлеуметтік, мәдени және халықтар бірлігін нығайту сынды мәселелерді талқылап, пікір алмасты. Мұнымен қоса форум аясында Қазақстан Халқы Ассамблеясы мен Өзбекстан Республикасының министрлер кабинеті жанындағы ұлтаралық қатынастар және достық байланыстар комитеті меморандумға қол қойды. Бұл келісімнің негізінде қос елдің ынтымақтастығы беги одан әрі түспек. Қазақстан мен Өзбекстанның бірнеше қаласында түрлі мәдени шаралар өтіп, жаңа орталықтар ашылатын болды. Біз бауырлас елдеріміз, дініміз ортақ, қашанда бір отбасыдай тату тәтті өмір сүргенбіз. Қазақстанда 400 мыңға жоғы өзбек тұрса, Өзбекстанда 450 мыңнан астам қазақ бар. Қос мемлекеттің басшыларының сарабдал саясатының арқасында түрлі ұлттар мен ұлыстар бір атаның балаларында өмір сүріп келеді. Ал меморандумға келетін болсақ, келер жылы Өзбекстанда Қазақстанның жылы өтетінін ескеріп, көптеген шара жоспарлап отырмыз. Солардың бірі Қазақстанда өзбек тілін, ал Өзбекстанда қазақ тілін үйрететін орталықтар ашу, тарихымыз бен өнерімізге арналған жиындар өткізу.